сабақтан біз айнымалылар және деректер типі деген сабағымызды жалғастырамыз. Бұл жерде біздің үйренетін нәрселеріміз, яғни айнымалыны қалай мән беру керек және деректер типінде мәнін алмастыру сияқты сұрақтарды қарастыратын боламыз. Бұғанға дейін өткен сабақтарымызда қарастырылған айнымалы деген арнайы талаптар болған, қандай мәндер енгізу керек екенін және қалай енгізу керек екенін. Мысалға мен А, Б деген екі латын әріпін алдым. Бұл бізде айнымалы бола алады, немесе кез келген толық сөз. Бұл да бізде айнымалы бола алатынын білеміз. Айнымалыларды бұғанға дейін қолданғанда біз алдын ала мәндерін білетінбіз және оны белгілі түрде оның типін анықтай алатынбыз. Мысалға А тең 5 деп беретін болсақ, бұл бүтін санды типке жатқан болатын және бұның типін анықтау үшін бізге type деген функцияны қолдану арқылы оның типін анықтау мүмкіншілігі болған. Егер де біз осылай жазатын болсақ, мысалға А тең 5 немесе Б тең тырнақшаның ішінде 23 және С тең 2,5 деп жазатын болсақ, бұл дегеніміз біз 3 айнымалыны қолдандық, ABC, және әр айнымалда өзіне сәйкес 3 мәндерді бердік. Бұлардың типтері әр түрлі екенін бірден көріп тұрмыз. Бірінші А тең 5 деген айнымалда бұл А айнымалысының мәні бүтін санды типке жатады. Неге? Өйткені тең 5 деп тұр. Яғни бағдарлама өзі анықтайды. 5 санның бүтін саны екенін біледі, сондықтан бұл бүтін типке жататынын біледі. Келесіде Б тең 23 дедік. Енді қараңыздар, бұл сан, бірақ та біріншіден боялған түрінен қарасақ, мына жерде 5 бізде көк түсте тұр, ал 23-те қарасаңыздар жасыл түсте тұр. Осыдан ақ екеуінің басқа типті екенін білуге болады. Қараңыздар, 23 деген санымыз бізде бүтін санды типке жатпайды. Неге? Өйткені бұл тырнақшаға алынған. Тырнақшаға алынған кезде бұл бізде STR-ді білдіреді, яғни жолдық типке жататынын білдіреді. Яғни олай болса, Б айнымалысының мәні STR, яғни жолдық типке жатады. Бұның барлығын қазір тексеріп көрсетем. Келесі С айнымалысы тең 2,5 деп тұр. Бұл да бізде сандық тип, бірақ та оның ішінде вещественный, яғни бұл жерде біз бүтін сан емес, нақты санды типке жататынын біліп тұрмыз. Қалай анықтайды? Яғни айнымалыға біз алдын ала мәнін берген кезде бағдарлама өзі осы мәнді оқу арқылы оның типін анықтай алады. Енді осылардың типтерін шығаратын болсақ, мысалға әр қайсысын жеке-жеке шығарамын. Type-ті қолдануға арқылы бұғанға дейін біз оны жасаған болатынбыз. Сондықтан ешқандай қиындық тудырмайды деп ойлаймын, және түсінікті деп ойлаймын. Енді қараңыздар, А-ның мәнін анықтадық, Б-ның мәнін және С-ның мәнін анықтаймыз. Бұл бізде алдын ала айнымалардың мәндері белгілі болған жағдайда. Қазір төменде жауап шығады. Міне, класс int деді, str деді және float. Яғни үшеуінің типтерін анықтап берді. Үшеу үш типке жатады. Ал қараңыздар, біз осы айнымалардың типтерін, мәндеріне алдын ала білмесек қалай болады? Ондай жағдайда не істейміз? Яғни бұғанға дейін біз input және мен printпен таныстырған болатын. Input деген бұл енгізу операторы болған. Және print шығару болған. Сол input-ті қолдану арқылы, егер де мысалға маған айнымалысының мәнін пернетақтадан енгізу керек болатын болса, онда мен оны қалай жасаймын? А деймін, тең input деп жасам болады. Бірден бұған енгізілетін мән, айтып қоян, тек осы түрде жазатын болса, STR болады. Бұғанға дейін мен оны айтқан болатынмын. Тура осы әдіспен қазір мен әрқайсысын жазып шығайын. Енді қараңыздар. А input дедік, Б input дедік және С input дедік. Бірақ та ешқандай басқа да сөздер жоқ, тек input және жақша ашылып жазды. Білесіздер, бұл жерде жақшаның ішіне кез келген сөзді тырнақша алып жазсақ, ол экранға шығады. Мына жерде түсінікті болу үшін мен мысалы А тең деп А-ның мәнін бер деп тұрғанын білдіретіндей жазып қоямын, өзіме түсінікті ету үшін. Және С тең деп жазайық. Міне осылай мен үш айнымалының мәнін енгіземін. Бұл деген не білдіреді? Input айнымалысы функциясы пернетақтадан А айнымалысына мәнді береді. Яғни біз енгізе аламыз, де сол мәнді содан кейін А айнымалысына меншіктейді, де мына жерде типін анықтайды. Олай болса қараңыздар, мына жерде мен тағы да бірінші типтерін шығарайын, содан кейін толықтырып көрсетемін. Ранды бастым. Төменде менде А тең деп тұр, мән беремін. Мысалға бүтін санды бердім деп ойлаймын, 4. Және келесіде екінші Б-ны мән берді, де
Оған да 45 деп қояйық. Және С-ға да мән берейік 3 дейін. Енді қараңыздар. А-ның типін анықтаймыз, Б-ның типін анықтаймыз, және С-ның типін анықтаймыз. Осы жерде типтерін анықтағанда мұқият қараймыз, қандай типті бізге беріп тұр екен. Біздің ойлауымызша 4 бүтін сан, 45 бүтін сан, 3 бүтін сан. И бізде бұл жерде барлығында 3 бүтін, ой, 3-де инт сияқты болып тұр, яғни солай ойлаймыз. Бірақ дегенмен қараңыздар қандай сан қандай типтер шығады. Enter-ді басамын. Төменде қарасаңыздар класс str, str, str. Нені білдіреді? Яғни input арқылы енгізген кезде пернетақтадан автоматты түрде бірінші осылай енгізгенде ол автоматты түрде str-ға жатады. Яғни алдын ала типін анықтамағанда. Өйткені мен A, B, C-ның мәндерін енгізуге мүмкіншілік берген, бірақ ешқан типін анықтамадым. Сол типін анықтау деген, яғни енгізілген мәнді белгілі бір типке алмастыру деген сөз. Вот соны көрсетпегендіктен маған барлығы қазір STR. Хотя мен 4, 45, 3 деп жаздым. Даже мен осылар үшеуін бір-біріне қосып жазып қоятын болсам, мысалға print деп, үшеуінің мәнін қосайын, а қосу б, қосу с дедік. Былайша айтқанда 4-ке 45-ті оған 3-ті қосып, бір қосындысын алу керек еді. Бірақ бізде мына жерде қосындысы орындалмайды. Қараңыздар, мысалға аға 4-ті бердім. Баға 5-ті берейін, С-ға 3-ті берейін. Менде 4 қосу 5, қосуған 3, 12 деген сан шығу керек деп ойлаймын. 5-ші жолдың нәтижесінде я өйткені мен принтепті. Бірақ бұл жерде 453 шығады. Не себепті? Өйткені бұл жерде STR типі, яғни нақты сан, немесе бүтін сан емес, сан ретінде қабылдап тұрған жоқ. Жолдық деп ретінде қабылдап тұр. Ал жолдық деп кезінде бізде қосу амалын қолданатын болсақ, ол кезде бізде қосылмайды сандар болып, ол біріктіру амалы орындалады. Яғни А, Б, С деп жазып қойсам, А, Б, С деп бірігіп жазады. Яғни Л, А, М деп жазатын болса, ОАМ деп ол бірге біріктіріліп жазылады. Міне көрдіңіздер, иә? Сондықтан мына жерде қосу амалы емес, яғни жай ғана біріктіру амалы орындалып 4, 5, 3 болып тұр. Енді қараңыздар, қалай біз оны типін алмастырамыз және типін анықтаймыз. Ол үшін мынау инпуттың алдында бізге преобразовать в другой тип, яғни басқа типке алмастыру үшін сол типті жазу керекпіз. Және мынау тұрған инпутымызды толығымен жақшаға аламыз. Міне мен жақшаға алдым. Және осының алдында int деп жазамын. Бұл нені білдіреді? Яғни менің мынау енгізген аға берген мәнді 4-ті. Ол str типті болады деді ғой, input болған кезде автомат түрде. Содан кейін оны int-қа преобразовать етеміз, яғни алмастырамыз. Яғни str типті мәнді бүтін типті санға айналдырамыз. Сол үшін жақшаның алдына міне int деп жазып қойдық. Яғни келесіде мен егерде 4 деп беретін болсам, ол маған int деп береді. Мына жерде екінші саным менде str болды деді ғой басында. Яғни жолдық тип болып қала берсін десем, мен сол қалпында ешқандай str деп жазбай-ақ жазамын. Неге? Өйткені ол мен автоматты түрде өзі по умолчанию келісім бойынша өзі солай бізде неге болады? STR типті болады. Сондықтан ол жерде смысылы жоқ, яғни олай жазудың қажеті жоқ. Так, енді бұл жерде С айнымалысына қарасаңыздар, бұнда мен вещественный тип, яғни нақты сан, бөлшек сан деп айтамыз, я математикада сол типке айналдырғым келеді. Олай болса мен қалай жазамын? Сол деп жаза саламын. Қараңыздар, міндетті түрде менің қызметші сөздерім барлығы қызыл түсте болу керек. Егер де мен қате флуидті осылай Д деп қате әріппен жазсам, көріңдер ме, ақ болып тұр. Бұл дегенім менің операторымның аты дұрыс болмай тұр деген сөз. Егер шатасып жатсаңыздар, міне осыған мәні бергендеріңіз үшін. Мен онлайн ГДБ-ні қолданамын және онлайн ГДБ-де өте ыңғайлы, осы түстер арқылы мен айырып тұра аламын, қайсы қандай нені білдіріп тұрамын. Енді қараңыздар, қазір мен мына жерде STR-ді бердім, мына жерде нақты типті бердім, бүтін типті бердім және нақты санды бердім. Яғни целочисленный тип, строковый тип и вещественный тип деп айтады. Мен неге орысша қазақшасын айтамын? Өйткені көбіне ақпараттар кітаптарда солай келеді. Сондықтан интернеттен оқысаңыздар да бірден орысшасында қазақшасында түсініп тұру үшін. Енді қараңыздар, print абыцаны алып тастаймын, өйткені бағдарлама маған қате береді. Оның ішіне санды қосу керек, жолдық типпен. Сондықтан олай қоса алмайтын болғандықтан программа қате береді. Ол болмас үшін өшіріп тастау керекпіз. Енді қараңыздар, мен осы шайнымалға мән беремін и сәйкесінше типтерін анықтаймын. Қазір менде уже бүтін тип, жолдық тип және нақты сандық тип екенін көрсетеді.
ран, а теңдеп тұр, аға мысалға 4 бердім. Баға мысалға 23 деген санды бердім. Мән беріңізді 23 деп тұрым, бірақ бұл STR болады, өйткені мына жерде мен оны жазбадым. И және 4.5 деп берейік. Бұл нақты сан. Енді қараңыздар типтерін. Int, STR, float. Не себепті STR 23? Өйткені мына жерде ешқандай мен алдын ала тип алмастыруды жазбадым, яғни преобразовать етпедім. Ал ол по умолчанию, яғни келісім бойынша инпутқа осылай ғана жазғанда, ол міндетті түрде өзі STR типі ретінде қалдырады, яғни жолдық тип ретінде қалдырады. Осы айырмашылықтары түсінікті, иә? Преобразовать, яғни осы преобразовать деген, яғни берілген мәнді бүтін санға алмастыру. Мысалға оны былай да қарапайым түрде жазуға болады. Мен мысалға C-ға 4.5 деп бердім, бұл C айнымасы. Жақсы, келесі D айнымасына шеке. 20.5 деген сан алады. Бұл бізде бөлшек сан. Бірақ кейін маған осының типін анықтау керек, D-ның. Және осы D-ны бүтін санға айналдыру керек. Олай болса былай жазам. D тең дейм, int дейм, және D дейм. Бұл нені білдіреді? Бұл осы D-ның ішіндегі мәнді нақты санға, ой, бүтін санға алмастыру керек. Енді қараңыздар, print қолданар арқылы D-ның мәнін шығарайық. Так, D тең деп қойым, түсінікті болу үшін. Және D. Қараңыздар, бізде 20.5 басында, иә? Бірақ келесі жолда int D дедім, және D-ның мәнін шығарам, қазір көрейік десе. Так, 3 дедім, RT дейік, мынау STR бола береді. Және 4.5. Енді Enter-ді басам, қараңыздар, D тең 20. Не себепті? Өйткені мен айттым, D-ның мәнін, яғни мына мәнді бүтін санға алмастыр. Ол олай болса 20 деп алады, яғни бүтін бөлігі. Содан кейін маған бүтін сан шығарды. Егер де мына жерде мен print time type арқылы жазатын болсам, типін анықтайтын болсам, ол да маған int деген береді. Яғни D-ның типі басында мен берген кезде ол бізде вещественный болды, ал бірақ мен преобразовать еттім мен. 6-шы жолда алмастырдым оның типін, сондықтан ол мені класс int деп көрсетіп тұр. Түсінікті ғой. Осы бүгінгі сабақта қарастырылған сұрақтарымыз осы, барлығы түсінікті деп ойлаймын. Бұдан кейін бұл тақырып сіздерге жеңіл болады, және әрі қарай кез келген айнымалы қолдану арқылы оның типін өзгерту арқылы есептерді жеңіл шығарады деп ойлаймын. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазып кетіңіздер. Және видео ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.